Сәлем, қыздар! Бүгін менің каналымда жаңа рецепт үй жағдайында жасалатын шауырма. Бұл рецепттің басты ұнағаны маған майонезсіз жасалады, яғни пайдалы десе де болады. Ең бірінші етті маринаттап аламыз. Мен жерде менде тұз, ащы қызыл бұрыш, қара бұрыш және кішкене оливковый май қостым. Ол болмаса растительный масла қоса берсеңіздер болады. Осылай араластырып, кішкене бір 10 минутқа қойып қоямыз. Оған дейін соусын дайындаймыз. Мен жерде менде сметана, тұз, қара бұрыш, чеснок және кефир қостым и укроп салдым. Осыларды жақсылап араластырамыз. Егер сарымсақтың иісі ұнамаса, оны қоспасаңыздар болады. Енді мына огурцымызды алып, соломка ретінде турап шығамыз. Одан кейін помидорымызды да тураймыз. Енді етімізді қуырамыз. Кішкене бір 10 граммдай сары майды жағамыз табаның түбіне. Содан кейін етімізді екі жағынан сәл қызарғанша, піскенше қуырып аламыз. Қақпағын жауып қойдым мен, чтобы арасы шикі болып қалмас үшін. Осылай екі жағынан пісіріп аламыз. Піскен етімізді осылай бөліп-бөліп аламыз. Содан кейін магазиннен лаваш, осылай соусты жағып, үшеуін салып, ораймыз, өте оңай жасалады. Егер сіздерде еще квашеная капуста бар болса, соны да қоссаңыздар болады. Менде болмағаннан кейін оны қоспадым. Негізі кетчупты қосуға болады, бірақ мен енді оны завтырққа жасағаннан кейін, балаларға беретін болғаннан кейін ондай нәрсе қоспадым. Енді осын қызып тұрған табаға екі жағынан осылай қызартып аламыз. Болды, өте оңай, біздің шауырмамыз дайын болды. Сіздерде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, таңғы асқа өте күшті идея.